14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналарымен бірге көруге ұсынылған. Сапаров, костюм шалбарыңды дайындап қойдым. Ел қатарлы дұрыстап киініп барсаңшы. Осы бір жейдеңді тастамайды екенсің. Ей, қойшы. Маған осылай ыңғайлы. Маған кім қарайды дейсің? Кім қараған нес? Ел жұрт бар емес пе? Душпан аяққа қарайды деген. Міне, топлиінгте сүртіп дайындап қойдым. Кеймейім. Маған осылай ыңғайлы. Ей, сәнден киінудің не керегі бар? Қарапайым киінгені не сайып? Енді мынау қарапайым емес қой, тіпті қарабайыр десе де болады. Кеймеймін дедім, кеймеймін. Ассалаумағалейкум ағайын. Кей адамдар өзін қораш сезініп, ортадан жырақтап қалады. Ал енді біреулер тәкаппар мінез көрсетіп, астамшылық жасайды. Өзін төмен санайтын адам қай ортада қалай сөйлерін, өзін қалай ұстарын білмей, қатты қолайсызданады. Ондай адаммен өзгелер де санаспайды. Тең дәрежеде сөйлеспейді. Соның салдарынан ол айналасынан түңіліп, іштей өкпеленіште жүреді. Ал өзін өзгелерден биік қоятын өзімшіл адам шама-шарқына қарамай айналасынан көп нәрсе талап етеді. Әлдегім өз ойындағыдай ілтипат көрсетпесе, шамданып, мінез көрсетеді. Бүгін біз адамның қоғамдағы орны жайлы әңгімелеспекпіз. Сәуле, болсаңшы енді? Қазір-қазір, 20 минут. Қап, кешігетін болдық қой. Ой, кім уақытсыны бара қояр дейсің? Енді ел кешік дегенде біз де кешігіміз керек пе? Шақырған жерге уақытымен барған дұрыс. Қойшы тіпті. Ылғи осы. Бір жерге баратын болсақ, бол-бол деп адамның жанын аласың. Ұят болады. Кешіккен дұрыс емес. Көпшілікті сыйлау керек. Тездет қане. Мен көлікті қыздыра берейін, жарай ма? Иә, қыздыра бер, қазір. Өзгені сыйлаған адам өзін де сыйлата алады. Кіммен қалай қарым-қатынас жасауды біледі. Мысалы, онша аралас-құралас емес адамның да көңілін тауып, байланысты үзбеу үшін мейрамдарда құттықтап, хабарласып тұратын кісілер бар. Бір қарағанда жағымпаздық секілді көрінуі мүмкін. Бірақ бұл олай емес. Кісінің халін сұрап, құрмет көрсету ешқашанда артықтық етпейді. Не жазып отырсың? Хабарлама ғой. Ауылда әкімі беріп, мерекесімен құттықтап жатыр. Қайтесің оны? Ауылға айында жылында бір барасың. Керегіне. Қанша айтқан, мен өз ауылымның әкімі емес пе? Сонда да жақын танысың емес. Не қажеті бір? Сөйле жанау. Құттықтағанда тұрған не бар? Міне. Рахмет, Сапар мырза. Сіздің де отбасыңызға бақ береке тілеймін. Ауылға келсеңіз хабарласыңыз. Әне, өзі де риза болып жатыр. Ош, керек. Енді қайттық, масқара болдық қой. Қалай байқымағамыз? Мүмкін Сапарағадың көмек сұрармыз. Ол кісі жақсы біледі ғой. Иә, былтыр кесен соғыс жасаған. Сонымен салыстырып көруге болады. Дұрыс айтасың. Сапарға мен сөйлесу керек. Білімді білікті адам қай жұмыста да болса да өзінің нағыз маман екенін көрсетеді. Ісіне тиянақты, кәсіби шеберлігі жоғары адамды әріптестері де сыйлайды. Кез келген уақытта одан ақыл-кеңес сұрауға арланбайды. Сапарға, сіздің көмегіңіз керек болып тұр. Не болып қалды? Мынау оңтүстік бағыттағы жоспардан қателік кеткен, содан қиналып тұрмын. Сізде өткен жылғы жоспар бар еді ғой. Сонымен салыстырып көрсек бола ма? Не? Менің не басқа жұмысым жоқ па не? Басымды қатырмаңдаршы. Сапарға, әріптеспіз ғой, бір жолға көмектесіңші. Сендер не маған? Айлықтарың жартысын төлеп отырсыңдар ма? Дұрыс болмаса қайтадан қараңдар. Қараймыз ғой, бірақ жобасын көріп дұрыс бұрысын айтсаңыз деп. Сіз мұны жақсы білесіз ғой. Көмектесіп жіберіңізші. Жігіттер, басымды қатырмаңдаршы, уақыт жоқ.
Өкінішке орай білгір мамандардың кейбірі осындай мен тәкәппар болады. Олар солай өз бағасын асырып, қадырын арттыра түскісі келеді. Бірақ сол қылығымен әріптестерінің өзіне деген сенімін, сыйластығын жоғалтады. Ортаға біліміңмен емес, мінезіңмен сиясың деген тағылым сөз осындай да айтылса керек. Адам емес екен. Немене шалғақта отыр? Мұрнын шиырып қалыпты ғой. Сапар мықты, сапар мықты деген сайын таңдайысып кеткен. Қандай қайырымсыз адам. Көмектесіп салса несі кетеді? Былтыр бастықпен сөзге келіп қалғанда бәріміз ара түсіп алып қалған ек. Жақсылықты түсінбейді екен. Көркем мінез құлық білікті маманның ұжымдағы қадір қасиетін арттыра түседі. Әріптестері қабілет қарымын, кәсіби шеберлігін мойындаумен қатар одан адамгершілік, кішіпейілділік күтеді. Сапар аға, сіздің көмегіңіз керек болып тұр. Не болды? Оңтүстік бағыттағы кестеден қателік кеткен, соған қиналып тұрмын. Сізде өткен жылы жоспар бар еді ғой. Сол мысал сырып көрсек болады ма? Қане? Мынау ма? Мынаның еш қиындығы жоқ. Қазір реттейміз. Саспаңдар жігіттер. Ой, рахмет Сапар аға. Сіз болмасаңыз қайтер едік. Жақсы адам шуағын төккен күн сияқты. Жайдары мінезді және жұртқа қол ұшын беруге дайын тұратын ондай жанның айналасынан кісі үзілмейді. Оның қоғамдағы орны да ерекше. Көзден сәл таса болса жоқтығы білініп, орны ойсырап тұрады. Сәлеметсіз жеңге. Сәлеметсіңдер ме? Саламатсыз ба? Ағамыз үйде ме? Үйде. Жоға шығыңдар. Түрлетіңдер. Жеңге ме сізге? Рахмет. Екі күнен бері жұмыста көрінбей, сол ағамыздың халін білейік деп келіп едік қой. Ағаларың кішкене сырқаттанып қалып еді. Иә. Сапар-ау, өзіңе қонақтар келді. Жұмыста көрінбей, сорыңыз білініп қалды. Келіңдер. Түрлетіңдер. Келгендерің жақсы болды. Жақсы қарым-қатынас ең әуелі отбасынан басталады. Туған туысқа қайырымды, мейірімді адамның несібесі де мол болады. Өкінішке қарай кейде жатқа көл, жақынына шөл болып, өзгеге жасаған жақсылығын өз бауырынан аяйтын адамдар да кездеседі. Ей, сен едіп тантып жүрсің? Ана мейрамға не дегенсің? Ағаң көмек түсет дегенсің ба? Мен не? Билендерің ба де көрінгенге шаршай беретін? Көрінген емес қой, бауырым қой. Сосын ол ақша сұраған жоқ. Әлгі көлігін алған адамдар ақшасын бермеген көрінеді. Сол кісілерменен сөйлесіп берсін деді. Мен ол маған олай деген жоқ. Көмек керек, ақша керек деп бірдеме деп міңгірлеп тұр. Сосын айттым, бастыға тұрмай, қай-қай дедім. Ай, осы сенің мінезің ай. Әшейінде елдің бәріне көмектесіп жатасың ғой. Қолыңнан келсе, бауырыңа көмектесер деп едім. Бала деп басынама, кім білсін? Аналар екі ай болыпты. Ақшасын бермей жүр екен. Ей, қойшы. Туған туыстың қамын ойлайтын арқа сүйер азаматы бар әулеттің қашанда абыройы зор. Қуанышы мен қайғысы қатар жүретін алмағайып заман жүгін ағайыммен бірге көтеріп, қиындықта қол ұшын берер азаматтың ел алдында қадірі қашанда артық. Сәуле, осы аптаның аяғында ауылға барамыз, қамдана бер. Мен де шаруаларды бітірейін. Осы аптаның аяғында дейсің бе? Ауылға? Иә. Ауылда бір нәрсе болатын беді. Менің есіме еш нәрсе түспей тұрғаны? Жоқ, анам мейрамды үйлендіру керек. Құдалығын ақылдасайық. Енді оларға біз көмектеспесек, олардың жағдайы мәз емес қой. Дұрыс. Аяқтанатын жасқа жетті ғой. Сосын әлгі есетпен болады ренжісіп қалды. Иә, апам айтқан. Уайымдап жүр. Соларға не жетпейді екен? Сен ертең жақсылап дастархан жай. Екеуін үйге шақырып жарастырып жіберейік. Ағайынның бір-біріне ренжіп жүрген дұрыс емес. Сөйтші, тыңдаса сені тыңдайды олар. Апам да бір қуанып қалатын болды ғой. Бірлігі жарасқан ынтымақты отбасынан тәлім тәрбие алған адам кез келген ортаға тез сіңеді.
айналасындағылармен оңай тіл табысады. Ағайын туысқа, ұжымға әрдайым ұйытқы болып жүретін, сыйлы, беделді ондай жандардың қоғамға, мемлекетке пайдасы зор. Алайда үйдегі қалпы мен түздегі мінез құлқының арасы жер мен көктей кісілер де бар. Маржан, келмей көмектесші білейін. Мінекей. Ой, рахмет, Сапараға қандай жақсы адамсыз. Оғаш жоқ. Сапарау, ана тәрелкені алып берші. Орындыққа шығып алшы, мазамды алмашы. Ай, Сапараға әңмен қатырас, сіздің қасыңызда жүрген адам ішіп пыспайды негізі. Сенді айттығы. Сапарау, неге үндемей отырсың? Жұмыста не болып жатыр? Не ол болмайды сұрақ қойып. Жұмыс кәдімгі жұмыс. Сыртта қандай сыпайы мәдениетті болсаңыз, үйде де сондай болуға тырысыңыз. Бөгде адамдармен ашық жарқын жайдары сөйлесіп, ал барашуыңызды жақындарыңыздан алсаңыз, ол өзіңізде барды бағаламағандық болады. Кемел адам жақынында жаттай сыйлайды. Маржан, келмей көмектесші жіберейін. Бәрекей. Ой, рахмет, Сапараға қандай жақсы адамсыз. Оқасы жоқ. Абайла, қане. Қазір өзім алып берейін. Рахмет. Ай, Сапараға әңмен қатырас, сіздің қасыңызда жүрген адам ішіп пыспайды негізі. Сенді айттығы. Парасатты мәдениетті адам кез келген ортада өзін мойындата алады. Елмен шынайы қарым-қатынас жасау арқылы жұмыста да, күнделікті тұрмыста да көп жетістікке жетуге болады. Өзіңізді өзгелерден артық не кем санамай, кіммен болсын тең дәрежеде қарым-қатынас жасай біліңіз. Бақыттың кілті барыңызды бағалай білуде.